сайт Кинг Ашпаевтың үстел теннисіне деген қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Бастапқыда бәрі әуесқойлықтан басталған. Тек 7-ші сыныптан бері жаттығуларына мән бере бастаған. Қазір ол Нұрлы Көш мектебінде 9-ші сыныпта оқиды. Мақсаты осы спортта жетістіктерге жету. Алдыңғы жылдармен аудандық жарыстарға барып, жүлделі орындар алдым. Сосын біздің үстел теннисіміз сынып қалды. Шамалы көнелу болғасын. Осын Бұл сауыққа келсек, осындай әдемі үстел теннисі тұр екен. Қуанып біз өзіміз жаттығымызды тағы да жалғастырамыз, деген ойдамын. Көктау ауылындағы Нұрлы Көш мектебінде биылғы оқу жылында үстел теннисінен үйірме жанданатын болды. Ескі спорттық үстелді жаңасына ауыстырып, ракеткалар мен теннис доптары сатып алынды. Құрал жабдықтарды жаңалауға Ақтөбеміз компаниясы көмектескен. Бұлар өте бізге қажетті маңызды, себебі жыл сайын біздерді аудандық, облыстық спорт жарыстарға, ұлттық мектеп лигасы деген жарыстарға қатысамыз. Кейбір кездерде болады, доп жетіспегендіктен немесе басқа бір нәрсе жетіспегенге байланысты кейбір орындарды алмай қалатамыз. Неге биыл доптан да басқа да құралдардан толығып жатыр. Дене шынықтыру сабағы да биылдан бастап жандана түседі. Мұғалімдер қосымша үйірмелер ашып, таланттарын ашу үшін әсіресе бастауыш сынып балаларын осы секцияларға тартуды жоспарлауда. Мектеп табалдырығын биыл алғаш аттаған балақайларға дене шынықтыру пәні еркін түрде өткізіліп жатыр. Осылайша оқушының не затқа икемі бары анықталады. Секіртпе, скакалка дейміз, немесе обруш дейміз, бұлардың бәрі біздің бастауыш кластағы білім негіз бастауыштан ғой жарып спортқа үйренуге талпынуға деген осылар. Нағыз керек жаңағы құрал жабдықтар, сондықтан барлық берілген құралдардың бәрі амандық болса алдағы уақытта тиімді пайдаланып оқушылардың салауатты өмір салтын қалыптастыруға, денсаулығын нығайтуға ықпалын етеді деп сенеміз.